Сәлем, Ерке ТВ арнасының көрермендері! Бүгін мен сендерге «Саңырауқұлақтың саясында» атты ертегіні дайындадым. Жаңбыр жауып таңменен, самал жел де еседі. Алаңқайда саңырауқұлақ өскен екен кешегі. Тентек жаңбыр қоймайды, саңырауқұлақпен ойнайды. Күндерде өскен әдемі, жәндіктер қамын ойлайды. Келеді әне құмырсқа тығылуға қуысқа. Енді осында тұрады, саңырауқұлақ үйі болады. Жаурадым мен, шаршадым, саңырауқұлақ, қорғаным, пана болсаң сен маған, басылар менің тоңғаным. Тек өзіме орын жетер, ішінде аяғым кебер. Досым менің құмырсқа, қалың қалай, дұрыс па? Менде жағдай мәз емес, орын бар ма қуыста? Қатты мен жаурадым, болшы менің қорғаным. Екеуге орын жетер, қанатым менің кебер. Мен өзім әрең сидым, қайда сенің өз үйің? Қане, екеуміз дос болайық. Жарайды, кел. Кіргізіңдерші мені де, үстім су болып қалды. Үшеуге орын жетер, менің құйрығым кебер. Кіргізер ем қуана, мұнда саған орын бар ма? Бір қырыммен тұрсам да, мүмкін орын табылар. Жарайды, кел. Еңбек етіп күнімен нөсер жаңбыр астында, орын бар ма мен үшін тек бір сағатқа? Кіргізер ем қуана, мұнда саған орын бар ма? Саған да орын табылар, кел, бірге тұрайық, бір отбасы болайық. Құтқарыңдар, құтқарыңдар! Менің артымнан түлкі қуып келе жатыр. Қай тесікке тығыламын, қай жерге жасырынамын? Көмектесіңдер! Тағы қысылып көрейікші, қоянның түрі сондай аянышты. Дем алма, қозғалма, құйрық құлақтарыңды жина. Жаңбыр қойды сіркіреп, қу түлкі келеді күлімдеп. Қоянды көрген жоқсыңдар ма? Жоғалтып алдым. Мұрныменен тіміскілеп, саңырауқұлақтың астынан қоянды іздейді. Саңырауқұлақты айнала әрі-бері қарады. Таппаған соң қоянды, кетті орманға шаттана. Білдірді қоян алғысын достарына шаттана. Жадырады айнала, сайрады құстар ән сала. Көрікті күннің шуағы бетімізді аймала. Таңданып қап құмырсқа, былай деді ойлана: «Түсінбедім ештеңе, саңырауқұлаққа кішкентай қалай сыйды бәрі де?» Қиындықта қолдайтын, жамандықтан қорғайтын, қуанышты бөлісер, барлығына дос керек. Ерте, ерте, ертегі, ертегі сыр шертеді. Ертегіден басталар еліміздің ертеңі. Балақай, зейін қойып тыңдағаныңа рахмет. Ертегі ұнаса, лүпілді басып, арнаға жазылып ал.